Бүгін біз Стеклар деген ойынды түсіретін боламыз. Мінекей, мынау келесі, мынау менің топым. Қазір шақырамыз, мына кіреміз, осы садақшылар шақырамыз. Осы Райн Голден деген садақшылар көп шақырамыз да. И бір там неміз Гранд Босс деген шақырып қойсақ, біреуін. Вот, неге кетеміз енді? Қараңыздар, мына тезірек мыналарды шақырсақ болды. Мінекей, мыналар кетіп бара жатыр. Қазір мынаны ұтуымыз біз. Мынау қазір сынады, сонымен бәрі аяқталады. Кеп садақ атып жатыр, мыналар келіп жатыр қырылуға. Мінекей, мыналар жатыр. Қазір садақ мына мүсінге жетпей қалды. Болды, өлді. Жетеді енді, тезірек бару керек. Мынау жарылып жатыр ана мүсін. Атыңдар, сен не қарап тұрсыңдар? Атыңдар, не қарап тұрсыңдар? Атыңдар, ей, ұрындырсай. Болды, өлді. Ал енді боспен бос қырылады. Қырыламыз. Ұрыңдар, давай, төбелесіңдер, ұрыңдар, қырылыңдар. Өлді. Жақтан біреу келе жатыр. Бұл не үшін келе жатыр? Мынау өліп қалды ба? Ұстап алды. Давай, давай, давай. Өлді. Ұттық. Ал енді, достар, сіздер осыны соңына шейін қараған болсаңыздар, тіркеліп, лайк басып кетіңіздер. Бізде әлі қызық видеолар шығады. Ал сіздермен бұқан. Вот.